Шымкентте оқушылар арасында ерекше олимпиада өтті. Қалаға шалғай орналасқан елді мекендердегі мектеп оқушылары математикадан бақ сынады. Байқауды білім басқармасына қарасты Дарын орталығы жергілікті мәслихат депутатының қолдауымен бірігіп өткізді. Олимпиада жайлы ақпаратты келесі сюжеттен көріңіз. Математиктердің бәсекесі мегаполистің шеткері елді мекені Бадам 2 тұрғын алабындағы нөмірі 97-ші жалпы орта мектептің базасында өтті. Қалаға шалғай орналасқан мектептердің 5-6 сынып оқушылары өңірлік олимпиадада бағын сынады. Соның қатарында Жұлдыз тұрғын алабындағы нөмірі 97-ші жалпы орта мектептің оқушысы 11 жастағы Али Нұрда бар. Мен үшін кейбір есептер қиын болды бұл олимпиадада. Бірақ есептер өте қызық екен. Бүкіл сәттілік тілеймін бұл олимпиадада. Мен бәрібір бірінші бітсем деп мен жеңіліп қалуым да мүмкін, басқалар жеңсе де болады. Қалалық олимпиада екі кезеңнен тұрады. Оқушылар қабілет қарымын сынайды. Олимпиаданың негізгі мақсаты қалаға шалғай орналасқан елді мекендерде тұратын балалардың академиялық қабілетін анықтау. Сонымен бірге дарынды балаларды анықтап, оларға қолдау көрсету, дейді ұйымдастырушылар. Бірінші турда тест түрінде балдарға олимпиадалық деңгейдегі тапсырмалар берілуде. Одан кейін бірінші тур тексеріліп болғаннан кейін екінші тур логикалық есептер беріледі. Ең кереметлігі осы олимпиаданың жеңімпаздары осы депутат Байкен Ашырбайұлының үлкен өзінің мотивация ретінде оқушыларға сыйлықтар бар екен. Бұндай депутаттардың әрине жұмыстары қуантады. Міне дарын орталығының басшысы ретінде біз білеміз, қай кезде бала дамиды, бала осындай қолдау көрсеткен жағдайда. Міне ертең ол бала осында олимпиада арқылы дамып, үлкен гранттарға оқуға ие болады. Аманат партиясының 2023-2027 жылдарға арналған сайлауалды бағдарламасында білім сапасын одан әрі арттыру жолы қарастырылған. Жоба аясында орта мектептерде зиялы ұрпақ тәрбиелеу ісі мен академиялық қабілетті балаларды қолдау жұмысы жалғасады. Аталған олимпиада жеңімпаздары қалалық мәслихат депутаты Байкен Әшірбаевтың демеушілігімен қаржылай сыйақыға ие болады. Шымкент қаласы дарын орталығының дипломдарымен марапатталады. Күнту Арынбек, Амантай Әуелбеков, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.